Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз Абайдың биылғы 175 жылдығына байланысты хакімнің артына қалдырған ғаламат қақылиясын, яғни 45 қара сөзін талдауды өзімізге мақсат қылып алған болатынбыз. Бүгінгі уақыттың еншісі бізде 24-ші қара сөзге де әкелген жайы бар. Ең Абайдың осы қара сөздерінің ішіндегі қысқасы осы қара сөз болатын шығар деп мен есептеймін. Қара сөзді талдасатын, ой пікірін жарыстыратын, менімен үзеңгілес болатын әріптесім, әдебиет порталының қызметкері, белгілі ақын Арман Шеризат. Енді біз дәстүріміз бойынша әреке осы өзімі 4-5 ақ сөйлемнен тұратын ең қысқа қара сөз екен, соны оқимыз. Бірақ өз пікірімізбен айтып, сосын бұл қара сөзді дөңгелендіреміз ғой деп есептеймін. Жер жүзінде 2000 миллионнан көп артық адам бар. 2 миллиондай қазақ бар. Біздің қазақтың достығы, дұшпандығы, мақтаны, мақтылығы, мал іздеуі, өнер іздеуі, жұрт тануы ешбір қалып қосамайды. Бірімізді біріміз аңдып, жаулап, ұрлап, кірпік қақтырмай отырғанымыз. 3 миллионнан халқы артық дүниеде бір қала да бар. Дүниенің бас аяғын 3 айналып көрген кісі толып жатыр. Өсіп жер жүзіндегі жұрттың қоры болып бір-бірімізді аңдып өтеміз бе? Жоқ. Қазақ ортасында ұрлық, өтірік, көсе, қастық, қалып, өнерді, малды, түзден, бөтен жақтан түзу жолмен іздеп, өстірілік күн болар мекен. Әй, не болсын, жүз қараға 200 кісі соғын қадап жүр ғой, бірін-бірін құртпай, құрмай, тыныш табама дейді. Абайдың жалпы қара сөзінің бәрі қамырықты, ауыр пұшайман ғой енді ол өзімізге де белгілі нәрсе. Абай адам тұлға өзінің ортасынан, өзінің әлеуметтік ортасынан, өзінің психологиялық ортасынан шығып енді ол сөз айта алмайды ғой. Сол кездегі көрмейін десем көзім бар деген секілді, сол кездегі данышпанның жүрегін шабақтаған, көңіліне томпақ дүниелердің барлығы қабырғасына батады, е? Жүрегіне батады. Сол ашы сия болып ақ қағаздың бетіне төгіледі қарасия болып. Омырауын жасқа бояйды. Абай бұл ұғымдардың барлығын ауадан алып айтып отырған жоқ, көрген қазағы сезген уақытының низамы сол болатын. Сондықтан біз Абайға қарап пессимизмдік көп болғанмен де қалай болғанда ол енді сондай адам өзінен өзі өтірік көңіл пішін жасамайды ғой, керісінше өтірік көңіл пішін жасап кешегі 38-дегі мысалы, сіз 38-ші жылғы оқиға, 31-ші жылғы оқиға, 21-ші жылғы аштықтың тұсында мысалы, сіз сол Социалистік Қазақстан деген газетте мысалы бірде бір мақала таппайсыз. Қырылып жатқан қазақтың қамын жазған мысалы бірде бір. Содан біз мысалы мына Сократтың сөзі болу керек, сен жаманшылықты айтпай кеткеннен болып жаманшылық сенің қасыңнан қашып кетпейді ғой деп. Ал біз қаншаны папысқа сүйіп, біз мақтамыз, біз кереметпіз дегенмен де, ал өмірдің өз шындығы шындық қой, сондықтан Сервантес айтпақсы, шындығы иледі, сынбайды, майдың су бетіне қалқып шыққан секілді бәрібір де өтіріктің бетіне бір күні қалқып шығады дейді. Сондықтан Абай шынын айтып отыр, құдайшылығын айтып отыр, ол папысқа сүйіп, елді желпіндіріп отырған жоқ. Біз анауымыз, мынауымыз деп кеу тұрғаннан боп, озып кеткенде жеріміз шамалы, анауымыз мынауымыз дегенмен де ақиқаты сол еді, сол қазақтың ахуалының ақиқаты сол еді. Сондықтан өте қамырықты көңіл күйдегі Абайды көріп отырмыз. Ары қарай өзіңіздің сөз кезегін берсем. Енді бұл жерде жаңағы қазақтың достығы, дұшпандығы, мақтаны, өнер іздеуі, жұрт тануы ешбір қалыпқа ұқсамайды деп отыр ғой. Шын мәнінде осы Абайдың қара сөздерінде бір байқап қарайтын дүние, Абай үнемі жаңағы адамшылықты өнер жағынан, білім жағынан болсын, бізден озған адамшылықты ту еткен елдермен салыстыра отырып сөйлейді. Үнемі сол адамшылықтың биігінен қарап отырып, сол биіктен өлшеп отырып сөйлейді. Сондықтан мен ойлаймын, кейде осы ар, ұят, иман, әділет сынды адамды адам ететін ұлы қасиеттердің биігінен қарап отырып сөйлегендіктен де біздің халқымыздың
кемчиликтери айдай жарык болуп көрүнө калатыны сондуктан да ойлойм. Бир замандын гана, мисалы Абайдын сөзү бир замандын болмаса бир кезеңнин болмаса бир жеке тулгалардын айдалуу менен солардын айтактауы менен айтылып отурган сөз эмес го. Мисалы бизде кешеги кеңестик кезеңде де сол кезеңди жырлап, сол кезеңнин сөзүн сүйлөп, сол кезеңин саясатты насихаттап калам алган канчама каламкерлер болду го. Бирок солардын бүкүл жазган сызган мурасы сол кулаган өкмөт менен бирге кулап кетти деуге болот. Бүгүн жокко тен, жокко эсеп. Ал энди Абайдын дүйнөсүнүн айтуу алдыңдан чыга беретини осу улуттун канча мине 170 жыл бир гасыр, бир жарым гасырдан артык убакыт өтсө да, эки гасырга жуутсак да, Абай айткан кемчилик, Абай айткан сөз өз кондулугун, актуалдыгын булайша айткан жоголтпай тур. Бул неге деген кезде өткөнү биз канча коом дамысын, убакыт өтсүн, жылдар жылжый берсин, гасырлар өтсүн, бирок адамчылыктын өлчөмдөрү, кундулуктары өзгөрмөйдү. Өткөнү эгер адамдын боюнда ар уят болмаса, адилет болмаса, иман болмаса, билим болмаса, бул адам деген атка лайык болмойду го. Мен кейде өткөндө мисалы әлеуметтик желиде бир жазганым бар. Адам атымды адам койгон соң кайтып адам болоюн деп Абай айтып отур. Сонда мисалы атымды адам койгон соң деп айтат да, адам койгон соң. Неліктен Абай өстіп айтты, атымды адам койгон соң деп айтып отур деп. Сауал тастадым, содан жаңағы енді ол адамдық деген деп айтып жатыр да, мысалы адам деген сөздің өзі қай кезде пайда болды? Мысалы егер адам деген сөздің өзі осы адам пайғамбардан басталса, адам алейхиссалам алғашқы пайғамбардан, онда адам дегеніңіз пайғамбар болды ғой. Адамдықтан артық атақ жоқ қой. Иә, адамдықтан артық атақ жоқ қой. Онда біз неге атағыз деп жүрміз мысалы? Әуелі сол адам деген атыңа лайық болу керек қой. Оған лайық болсаң, онда сен пайғамбарсың. Яғни кермен бүтінде соғандай жайық. Адам болып келдім өмірге, адам болып кетуді тілеймін. Сондықтан мен ойлаймын, біз осы өлеңінің, осы сөзінің өзіне көп өңіліп қарай бермейміз. Мысалы, айтпаған кезде мысалы атымды адам қойған соң да белгілі бір дәреже көрмесе, Абай белгілі бір биік деңгей көрмесе айтпайды ғой, айтып атымды адам қойған соң. Сондықтан мен ойлаймын, осы Абай сияқты әрқайсымыз атымды адам қою бар және біз қазақ деген ұлттың перзенті болғаннан кейін, азаматы болғаннан кейін сол ұлттың бір жағынан жаңағы өлшеміз саған қарап көрінетін болғаннан кейін де сен соған лайық болуға, сол ұлттың белгілі бір қағидаттарын ұстануға, сол ұлттың әдеп ғұрпына жүгінуге міндеттісің деп есептеймін мен кейде. Өйткені қазақтың қанша ғасырлар бойы біз жаңа айтып отырмыз ғой, қазақтың тарихының өзі сонау ғасырлардан жалғасып үзілмей келе жатқан ең көне халықтардың біріміз ғой, ескі халықтардың. Сондықтан біздің сан ғасырлық, біздің мақал мәтелдеріміздің өзі бір адамдық ар кодекс іспетті ғой. Осы дүниелерді жаңағы ырым тыйымдарымызды, мақал мәтелдерімізді, біздің салт дәстүрімізді, өнегемізді биік парасат деңгейінен бүгінгі заман өлшемімен, құндылығымен сәйкестендіріп, осы бүгінгі қозғараспен дамыта отырып керек жерін. Мысалы, ескінің де керегі бар, тозығы бар деп айтамыз ғой мысалы. Сондықтан да осы қазақтың озық мінездерін, қазақтың озық дәстүрлерін жаңғыртпай, біз қазақ бола алмаймыз ешқашан. Ал біз жаңағы өзіміздің негізгі діңгегіміз, өзегімізді берік сақтан алмағандықтан да өзгенің жаңағы бір жалт еткен дүниесі болса, соған жүгіріп, соған жамырай, соны жаңалық көріп, оны телевидениямызда соны көрсетіп, радиомызда соны айтып, газетімізде соны жазып жатады мысалы. Болмайтын бір дүниелі. А қазақтың ғасырлап айтып жеткізе алмайтын, ғасырлап тауса алмайтын дүниелеріне бет бұруға келген кезде бәріміз керен ауысып, болмаса бір момақансып, болмаса бір жаңағы содан алшақтап сөйтіп қалатын жағдайымыз бар. Ал оны айтқан адам бір ескілікті көксегендей болып, болмаса бір осы көне жұртта қалып қойған адам құсап солай көрінетіні бар әлі күнге дейін. Сондықтан мен ойлаймын, біз қазақтың дүниесін, осы Абай айтқан қазақтың мінездерін, жақсы мінездерін, қазақтың ана айтады ғой, бізге дейінгі бабалардың екі жақсы мінезі бопты деп айтатыны бар. Міне біз сондай мінезді неге көрсетпеске, неге дәріптемеске?
ал жақсымызды көрсетпей, жақсыны насихаттамай біз кейде ескере бермейміз. Мысалы, тәрбиеде ұрпақ деген өте маңызды дүние ғой. Мысалы, жас ұрпақ, жаңа келген толқын, ол нені білу керек, нені мен сусындау керек, оған не қажет, не қажет емес деген өлшемдер бар ғой. Осы дүниеде біз қажеті де бар, қажет емесі де бар ақпаратты сол жаңағы жас буынға үйіп төгіп бере салатын сияқтымыз. Соның астына көміліп, кейде тіпті ол өзіне нені қажет, қажет емесін өлшеп сараптау үшін бір 30-40 жыл өмір өтіп кететіндей болып көрінеді кейде маған. Сондықтан осы жас ұрпақ тәрбиесінде, білім беру саласында біз алдымен аршып, әлі де болсын, толық аршып көрсете алмаған сияқтымыз. Мысалы, бір Абайдың ілімінің өзінде адамға, қазаққа не қажет, не қажет емес деген нәрсенің бәрі айдан анық көрініп тұр ғой. Осы дүниелерді біз көрсете алмағандықтан да әлі күнге дейін қайталана беруі, сол мінездердің қайтадан шыға беруі бұл жаңағы ана әдет мінезің айналар, мінез тағдырың айналар деген сияқты бір заңдылық сияқты болып көрініп жатады қайтадан. Дұрыс. Сондықтан біз жаңағы осы қазақтың жаңағы әлем тануын, білім тануын, өнер тануын Абай айтқандай жаңашаландырмай, Абай айтқандай адамшылықтың өлшеміне сай келтірмей, бұл дүниелер Абай айтқан түңіліс, Абай айтқан жаңағы сын өз қалпында, өз актуалдығын жоғалтпай келе береді алдымыздан. Дұрыс. Негізі бұл 24-ші қара сөз данышпаның белгілі бір ұғымдарымен салыстырып отырған көріп отырмыз. Ал енді салыстыру мәселесі Абайдан қалай пайда болып отыр? Абай неліктен жер үстінде мына жақта миллиард бар, мына жақта 2 миллион қазақ бар деп, ол енді былай қарасаң бір түкпірдегі жатқан адам ол қалай білді, ол қайдан біліп айтып отыр? Мысалы, енді өзіңіз білесіз, Абайдың өзі көзі көріп, өз тәжірибесімен, кітаптан емес, тәжірибесімен көрген сөзі бар, оны біз білесіз, татарды айтады, сартты айтады, сол кезде адамзаттың ең әдемісі біз екенбіз деп жүрсек, құдай салмасын деп соған әбден көз жетеді. Соның жаңағы өлгеніңді, тамағыңның бәрін деп соның бәрін сонымен салыстырып келген Абай. Ана жерде оның екешегі сол тамақтың, ана жерде татар тұр, өзгелермен қатар тұр деген секілді, қазақ қазақпен бірге азап тұр деген соң айдағы сөздер мысалы бәрі бар. Ол сол актуалдығы да сол тұрғандығын көрген сол тамақты көреміз. Ал енді Абай жаңа әлемдегі жалпы мемлекеттің миллиардтармен салыстырып, олардың өмірімен, біздің санамыздың нарқын, парқын салыстырып отырғандағы Абай шындап келгенде көп оқыған адам. Мысалы, мен Абайдың Леонтьев деген адаммен кездескенде, ана шығыстың Сібір қазақтарының тарихы деген ана бір ағылшын саяхатшысының жазған еңбегінде, мысалы, сол кезде Семейге, Семейдің шәһәрінде, Семейдің негізі мына нелі кітапханасының қоры өте мол болған, өте шексіз өте мол болған. Сонда мысалы жаңағы вестниктер, жинақтар, орыс жаңағы шығыс жинағы, русская мысль деген секілді қаншама газет журналдар кірген. Сол кездегі мынау әлемнің бүкіл дидарын танып тұратын, енді қалай болғанда Европаның бүкіл жаңалықтарының бәрін орыстар басып отыр. Сол орыстарды кетіп кешігіп жетсе де қазақтың топырағында Абай осы арқылы бәрін көріп отырды. Олардың экономикасындағы өзгерістер қандай деңгейге кетті, демографиясындағы ахуал қай жерге бара жатыр, саяси өзгерістер қалай келіп кетіп бара жатыр, жалпы білімнің жүйесі, сосын жаңағы индукция мен дедукцияны айту мәселесі, дарвинизмнің бәрін біліп отырған Абай көреміз. Сондықтан Абай осы мәселенің тезінде айтып отыр. Ол бір отырып алып түңіліп отырған жоқ. Ана елдің әр қозғалыстардағы, әр елдің әр ашылғандағы жаңалықтарда қарап, содан қамсыз, содан хабарсыз жатқан қазақ түгеріп айтып отыр ғой енді қалай болғанда да. Енді жаңа айтады, мысалы, мына дейді, ол кездегі халықты 3 миллион халықты бір шаһарға сыйғызған елді, және дүниені үш айналып келген адамдар айтар одың ақиқатын дейді. Абайдың өзі дүниенің барлығын шарлап келмесе де дүниенің шарлап сол жаңалығын айтып отырған газетті көріп айтып отыр. Соны көргендіктен ол батыл түрде айтып отыр, оны көріп келген адамдар табылар дейді. Сонда мына осы жерде алдыңғы бір қара сөзімді талдағанымызда айтып өткендей, ғалым Боқаштың мен бір мысалын келтіре кеткім келеді. Мысалы, ғалым Боқаш айтады, 17 миллион халық Түркияның Ыстамбұл қаласында отыр дейді. Осы біздің 17 миллион халық. Соны бірақ мер басқарып, 20 департамент, 17 оның көмекшісі ғана басқарып, жымын білдірмей, сол 17 жаңағы өзінің қол аяғы болып отырған адамдар, департаменттің адамдар, қай мешіттен қандай уағыз айтылатынды, ол уағызда не айтылып жатқандығы, медицинада қандай жаңалық, соны басқарып отырған мерінен ана тапсырма берген адамына дейін жатқа біліп отыр дейді. Ал сонда бір
şahardan kalkıp oturup Kazakistan'da sürünüp kabınıp jürgen qalın şeneunik, şeneuktin şeneunigi. Onun mıngdağan kömekçileri men bul bas artık nerseler degen nersedi. Salıştırmalı türde aytıp otur. Sondan mına şın aytqan memleketin qanşama ol tırnak içinde parazitlerdi buta basın sındırmay jürgen adam tasırap oturğa qarajıtı joq qoyun şın aytqan da. Tükte buta basın sındırmay aqşa tavıp jürgen adam köp bizde özine köp desengiz. Sondan mına jañağı jerdi aydanıp kelu degenden 3 milyon xalq degenden şığıp otur mağan. Son 17 milyon халықтын да жаңа шын айтқан бір ақ шаһардын халқын бақылай алмай да қалып отқан жағдайымыз бар ғой. Сонда оның сол бір керемет жақсы бір мақаласы бар салыстырмалы түрде. Енді осымен біз сөзімізді тәмамдайық. Шындығына келгенде Абай ұлттың сүйегін жастып отырған жоқ, сол жерде шындықты айтып отыр және Гамлетті сұрақ қояды. Шіркін дейді осылай өтірікпен өзекті жүндей сабап, соны өмір қылмай, соны өлшем қылмай, соны мен өмір сүрмейтін күн келер ме екен? Сондай түзуі жол мен өрістерлік күн болар ма екен дейді. Жаңағы бір сондай күн табылар ма екен деп бар ма, таба ма деп қояды. Біз айтамыз, оның мұрагер ретінде, заңды мұрагер ретінде және соның жырағаты ретінде ондай күн келеді деп есептейміз біз. Расында Абайдың сөзі айта салатын ғана сөз емес, бұл орындалмайынша ұлт сапақ өтпейтін. Adam adamdan ölçüm götbeytin uğumdarda aytqandığı men kemenger sonusun aytqan men danışban qoy endi. Arek özüngün aytıp qosar sözüngiz bolsa biz osım sözümüzi tamam desek endi. Ya bul qara sözde jaña 24-nji qara sözde eñ basty dünýä qazaq. Ya salıştırmalı türde jäne qazaqtyň jäne bir-birini aňdyp ösürmeý oturgandygyny aýtady goý. Şin mände osy bir köre almaslyk bolmasa birin-birewge aňdyp sonu aytıw qaytken günde de menen ozup ketpese eken bolmasa men sonan qalıp qoymas. Piqıldyň da ar türi bar go janağı eger adamçylykka salıp mende nege bunday bolmaska, onday bolma qayda dep aytpagalym süysöňiz de Abay aytkanday talpınatyn özü de sonday hareketke aralasatyn adam bolup sonday piqılga tüsse onda dünya müldüm oñ jağına özgörüş beretin edi. Halkımızga müldüm jañaşa bakıt bolatın edi. Al kersinçe osı men kalpım jaqsı osıdan endi menen başka bir basıp ketpese eken osılardın jañağı ozgandarın kaytsem kaldırıp ayağına salalım deyitin kündöstük osı nadandıktan şıksan osı bir-birine degen aŋdısu dünyası bizde alem halklarımen teŋestirmey, ozdurmay, ösürmey oturgan bir kasiyet ekenin aydan anık go. Sonduktan osu dünyanı Abay kara sözünde tağı da bir toktalat. Jäne özgö jurttarday bizde jañağa är adam öz işimen aynalısıp, öz işimen şuguldanıp, özünün jan kalawımen aynalısar kün tuwsa eken deb arman etedi go. Dürüs. Yağni hurmetli körermen kawım, biz bul 24-nji kara sözde sol öz dövründe söl öz waqtında sol zamananın jumur jerdin döngölök dünyanın kül akhbaratın bilip oturgan erkin bagamda oturgan erkin akhbaratty qolyna tüsürip oturgan Abaydy körip oturmyz. Sonda bul Abaydyň aýdyp otgandygy jeke bir kamyk emes, är ulttagy özgölöngdik pen jasampazlyktyň negizinde habary jok kalyp bara jatgan elde aýdyp otgan Abaydy körip oturmyz. Janaşyp aýdyp oturgan bolsyp aýdyp otgan Abay äriňe. Biz endi Abaydyň atyna söýlewge eşgandaýda moraldyk da hukumuz jok diýip esepdeýmiz. Ötken ol Abay, Abaydyň tagdyry, Abay sonusy men Abay. Biz Abaydyň aýtgan dünýäsine gana bugün analiz ýasap otyrmyz. Biz eş wagt Abay bola almaýmyz. Ötken Abaydyň kamy, Abaydyň öz oryny degen ol orasan oryn diýip esepdeýmiz. Sonuçtan onun sınağan obyektisi bolgan bul ulut sakaya diýse et jene biz Abaydyň sınanyna netije beretin halk bolumuz mündettir de kerek diýip esepdeýmiz. Sonda gana biz Abaydyň sınanan, Abaydyň kaygysyna netije çygargan el men urpak bolup sanalamız deyip özümüzde esepteyimiz. Süyügümüzü jastpayık, alda Abay akıqatın mende biz uşurasatın, Abaydyň da sınına netije şağırgan salavat değil bulamız o deyip oylaymız. Kürmettar ege, östüp kelip, erken pikirin daytıp, jasqa tän, jäne özgölüň, täwelsizdigiň jaňa awtonomdy azamat retindegi erken pikirleriňi aýtganyňa köp-köp rahmet. Osu men sözümiz tämam, kelesi kezeskenşe aman sağ bolyňyzlar.